Най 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 най. Бүгін менде бір жақсы план бар. Соны іске асыратын кез келді. Так, кірейік, мен ешкім байқап тұрған жоқ па? Хм, қазір картадан ақ қараймын. Опа. Так, документтер. Так, мынаның ішінен мен YouTube House-тың документін шығарып қойған сияқтымын. А, міне, YouTube House-тың документтері тұр. Қазір, так, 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 ескі YouTube House жоқ. Маған жаңа YouTube House керек. Так, ол жақта біздерде Ринат жүр екен, иә, Ринат? Иә. Иә, мен команда арқылы қолыма динамиттерді алдым. Енді қазір мен фк команда арқылы Ринатқа ауысып кетемін да. Айнымай қалдым ба Ринаттан? Қазір мен Ринаттың ауылына барып, барлығын қырып жоятын боламын. Так, ой. О, жаңа YouTube House мықты екен, Дейлинмен ашық. О, хо, хо, хо. Так, мына жақта, мына жаққа. Так, динамит қойып тастаймыз. Мына жаққа динамит қойып тастайық. Ринат болып жүрмін ғой, иә, Ринат болып жүрсем жарайды. Ей, Ринат! Ей, не істеп жүрсің? Не мынау, динамит неғып қойып жүрсің мына жаққа? Ей, шал, кет құры. Жынды ма? Ей, Ринат, жындысың ба? Ей, кет дедім ғой мен саған. Сендер маған вообще ұнамайсыңдар, түсіндіңдер ма? Вообще көргілерің келмейді. Бұл ауылда жоқ болып кетіңдер, жоқ, короче. Так. Ей, Ринат, не істеп жүрсің? Не деп отырсың? Ей, жол дедім ғой мен саған, кет. Ей, Ринат, сен қуасың ба, не істеп жатсың? Жындысың ба, енді аты барлығы не үшін жарай деп жатсың? Или басын жасамай қалған ба? Сен топас, ё-моё, құрып кетші бар, жындысың ба сен, не деп тұрсың? Ей, ақымақ, тупойлар, жителдер. Сендер мына ауылда өздеріңнің орындарың бар деп ойлайсыңдар ма? Е, ба, былай сен қатты айтып жатыр деп ойламайсың ба, е, сен, е? Ей, қазір сендердің бұл ауылда орындарың жоқ екенін мен қазір дәлелдеймін. Мынаны қара. Мә. Мә, кетті, кетті, жарылды ал. Мә саған, мә саған. Е, ба, е, уау, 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 жеге, ё-моё, не болып жатыр? Е, ба, мына Ринат жынды, мына жынды болып кетті мына Ринат, ё-моё. Так, сендерге тағы не істесем болады? Хм. Так, автомат алайық онда қолымызға. Қай жақта ана? О, дайынсыңдар ма, оу? Оу. Болмай. Жо, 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 Ринат, Ринат, керек емес, керек емес. Мына ауылдан жоқ болып кетіңдер онда. Мә саған. Е, ба, не болып жатыр? Жоқ, YouTube House-қа түспей ақ қойын, ол YouTube House біздің үй ғой. Сендер жажайын. Сендер жоқ болып кетіңдер мына жерде. Мә, мә саған. Мә, магазиндермен бірге жоқ болып кетіңдер. Так, мынау да түк керек емес. Ма. Бір, екі, үш. Мә. Йо. Дейли мен Айшуақтың басын жажай, бұлар да маған керек емес. Бір, екі, үш. Пук. Мәссаған. Ей, чё там, жителдер? Хм. Е, ба, е, сонда сен өзіңнің YouTube хаусыңды ғана жармай, бүкіл жерді жарып жібергенің ба? Е, Ринат, сен бұндай емес едің ғой? Ей, мен бұл уақытқа дейін сендер үшін, сендермен пайда үшін араласып келдім, білесіңдер ма? Қазір соны көрсетемін сендерге. Мынаны қара, ей. Қорқытайын ба? Қайсысы найзағайдан қорқатын? Ей, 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 жоқ, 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 Ринат, өтініш, найзағай, найзағай емес. Так, мәссаған. Ха. Аха, Ринат, өтіп қалып қойшы. Я, қой дедім ғой мен саған, е. Мә, мә, мә саған. Дайынсыңдар ма? Ха-ха, мәссаған. Оппаны. Так, так, кетіп қалайық төбеге қарай. Е, мама, ой, қамалып қалдым ғой біз ана жерде. Жынды, не болып қалды, ё-моё, быт-шыт болды мынау шеті. Ой, Ринат келмей тұрып жабып табамды жалтыратайын мен. Или YouTube House-ты да жарып жіберейін ба? Жоқ, керек емес сияқты, ә? Жарайды, кетті онда. Да қараңдар, не болып қалған, ё-моё. Арада сағаттар өтті. Хей, диги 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 навесил, ахдери диги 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 навесил. Так, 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 осы жақта тұра тұрайық, ё-моё. Опа, мынаның бұрылысының өзі бөлек қой ау. Так, хей, бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге бұл мен, Рин. Өу, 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 мынау ручник баспасаң жүріп кетеді екен ғой. Так, фук, ручник басып қояйық. Так, болды. Хей, бәріңе сәлем, достар, сендермен бірге бұл мен, Ринат. Чё там, қалайсыңдар, достар? Хей, хей. Достар, мына қараңдар, короче, мен бүгін мынау қай жылғы деп ойлайсыңдар? Номерінің өзін қараңдаршы, достар. MCL 300H, достар, мынандай көлікті айдағанда айдамаған да арман ғой. Бұрынғы АҚШ-тың, кәдімгі Германияның бетке ұстар машинасы ғой, достар. Мына қараңдар, бөлек па? Бөлек па, достар? Мен мынаны бір күн бойы таңдап жүріп алғаным, мың қараның ішінен таңдап алған әппағым болып тұр, достар. Мына қараңыздар, еба. Кеттік, ал біздер үй жаққа барайық. Үйде біздерде ешкім жоқ, бірақ, достар, біздер жительдерден қазір кезек-кезек көрімдік сұрайтын боламыз. Так, тоқта. Ауылда біреу жүр ма? Или мына менің Майнкрафттан қуып тұрғаннан кейін ба өйстіп тұрған? Прикольно, достар, қазір барып көрейік. Так, артқа. Мына машинаны да сәл бұрылу қиын, енді ескі машина болғанымен, бірақ, достар, кәдімгі жақсы сақталған машина, 50 жыл сақталған машина, достар, ойлаңдаршы, 50 жыл сақталған, ема. Так, біз жүрейік былай қарай. Қазір мынаны гаражға қойып, е, не болып жатыр ауылда? А, машина, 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 жоқ, жоқ, жоқ. Артқа бер, артқа бер, артқа бер, ё-моё, артқа бер, артқа бер. Так, мына машина, достар, айдап үйрене салмай жатырмын. Ештеңе болған жоқ па менің машинама? Е, мынау жүріп кете берген несі? Сәл тұршы былай қарай, болды. Тапжылма. Опа, болды. Так, мен қалай болса солай қоя салдым ғой. YouTube House аман ба? Бірінші YouTube House тексерейікші. Достар, иә, YouTube House'та ешкім жоқ. Енді бір бұйырса болып қалады. 3-4 күнде, достар, күтіңдер. Дейлин, Айшуақ, барлығымыз, Селд, Ермұхан енді примерно түсіріп қаламыз бәріміз. Е, жоқ, бәрі аман. Мына екеуінің всегда есіктері ашық жүретін десей. Жап, жап қой, жабайық құрсын. Так, болды. Үй пока что тыныш сияқты. Мынаның да есігі ашық. Үй пока что тыныш. Иә, ештеңке болмаған. Так, есік құлыптап кетейік, жаңа ауыл. Еба, достар, не болып жатыр мына жерге? Мынаны қараңдар. Йоу, еба. Не болған? Кім істеген мынаның барлығын? Аналар ішіне қамалып қалған ба? Е, жительдер, не болып жатыр? А, ойбай, ойбай, Ринат, тиіспеші маған, тиіспеші, өтініш, Ринат, тиіспеші, құлың болайын, өтініш. Ей, жынды ма? Не істеп қойдым мен сендерге? А, жарма, жарма, өтінемін, жарма. Е, қуасың ба? Нені жарма? Жаңа сен ауылдың бәрін қиратып кеттің ғой. Е, қумашы, мен жаңа ғана келдім ғой қаладан. Е, жүр одан да, менің машинама көрімдік бер. Болды, болды, айлық түсін берем. Жынды болып, неғып қорықпаған, достар? Мен қорқынышты адамға ұқсаймын ба негізі? Я, Ринат, не істеп жүрсің? Сен не істеп жүрсің? Не болған, е, житель, дұрыстап айтшы, не болған? Ой, сен жаңа бәрін қиратып кеттің ғой. Қиратып кеттің? Күтші қазір. Так, ё, достар. Так, мыналарды қалай алсам болады? Так, достар. Так, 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 ё, достар, мынау жынды ма? Былай істейік. Ё, мынау стеклоларды алып тастайық, достар. Жайлап. Опа. Так, сет жазайық. Сет. Ой, ё-моё. Сет 0. Ой, ё-моё, сет 0. Так, енді мына жительдерге жетіп қалдық па біз? Э, жительдер, әу! Так, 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 опа, мынаны сындырайық қазір. Ё-моё, ойбай, ойбай, кешір, ренжіме, ренжіме, брат. Мына стеклолар немене бәле, мынаны кім істеп кеткен? Мен өмірімде мынандай қолданып көрген емеспін. Так, опа, мынаны бүйтіп сындырайық. Мә, ауыздамай қашарсыңдар, иә? Ё-моё. Е, жительдер, чё там, не болып жатыр? Е, оңбаған Ринат, құры кет, жоғал, көзбен көрме вообще мені, түсіндің ба? Мен саған ренжідім, сен маған айтқан сөздеріңді білесің ба? А? Ай, ё-моё, мынандай нәрсені негізі екінің бірі істей алмайды. Бір не бір адам істеген ба, или өзі кім істеген, или жительдердің арасында біреу пайда болған бір сатқын. Жительдер, мен сендерге айтайын, бұл мен емес. Мен болсам, бір басқа пранк істеп жүрген адам болар едім ше негізі. Сен ол пранк, жақсы, жарайды. Ринат, сен бізге не деп айтқаныңды білесің ба? Жоқ, білмеймін. Не айт, не де, не де, мен ештеңе деген жоқпын. Не деп кетті, соны айтыңдаршы. Бұл ауылда сенің орның жоқ деп айтты бізге. Қой, а? Е, жительдер, ол олардың сөздеріне мән бермеңдер, жынды ма? Е, конкретно сендер бұл ауылда ең главный жительдерсіңдер ғой. Е, жительдер, короче, тыңдаңдар. Мен вообще машина алып келе жатқан адаммын ана жақтан ше. Нормально қаладан, видео бар даже, жаңа видео түсірген, подписчиктермен амандасып. Е, сендерге не болды өзі? Мен сен сенбесеңдерші ондай нәрсеге. Мен ондай болатын болсам ше, мен ондай болмаймын да, жынды ма? Ондай сөз айтып не қыламын сендерге? Мынаны қарасай, Ринат, бізде даже видео бар. Кәні, көрсетші. Еба, мынау кәдімгі қиратып жіберіпті ғой, иә, бәрін. Ай, ё-моё. Ей, мен сендерге айтайын, еркекше, мен емес мынау. Ё-моё, не нем бар мыналардың бәрін қиратып? Мен істесем айтатын едім ғой, мен істедім деп. Жүріңдер онда, мен машинамды көріп қайтыңдар, сенбесеңдер. Жүр, кеттік.